Амансыздар ма, менің арнамның қонақтары. Бүгін сіздермен біз қатпарлы бәліш дайындаймыз. Мынандай әдемі, көркем, жеуге де ыңғайлы, бізге де жақсы. Соны жасап көрейік. Бұл қатпарлы бәлішті пісіру үшін бізге жаңағыдай ашытқы қосылып дайындалған қамыр керек. Сондықтан біз ашытқымыз сәл көтерілу үшін қойып қойдық. Енді қанша стакан ұн алатынын қазір көреміз. Содан кейін бізге начинка дейді ғой, ішіне салу үшін 4-5 картоп бетіне салатын сыр керек. Бір сәбіз алдық, бір пияз алдық. Сосын арасына қосатын кішкентай сары май алдық. Сосын бізге ет керек. Мұның жартысын шеккен ет алдым да, жартысын жаңадай әдемілеп майдалап етті турадым. Содан кейін дәмдеуіштер керек. Қазір біз қамырды жақсылап жасап қойдық. Енді бұны пакетке салып бір сағаттай уақыт күтеміз. Оған дейін біз жаңағы ішіне салатын начинкаларын дайындап. Мында жұмсақ, сондай әдемі ашқан қамырымыз дастарханға келді. Оның арасында біз қамыр ашқанша бәрін картопты да турап алдық. Мына сәбізді күштен өткіздік, пиязымызды турап алдық, сары майымызды саламыз қазір. Етінің тұзын, бұрышын бәрін салып қойдық. Мына кішкентай сиырымыз, ірімшігімізді де күштен өткізіп алдық. Қазір мына қамырымыз тағы бір екі рет иле жіберіп, сосын төртке бөліп жая бастаймыз. Қамырымызды төртке бөліп жайдық. Мына біреуін қалыңдау алдық. Енді үстіне жасап қоятын, жасалған, дайындап қойылған картошка сәбізімізді, пиязымызды саламыз. Бірінші картопты саламыз. Сосын етін саламыз. Несін салам десеңіз де өздеріңіз білесіздер. Қалыңдағып салам десеңіздер, қалыңдағып салыңыздар. Енді бұның үстіне пиязын салайық. Сәбізін салыңыздар. Енді бұған біраз сары май салып жіберу керек. Себебі құрғақ болып қалады. Сондықтан сары май салып жіберіңіздер. Салсаңыздар майлы болып кетеді. Бұл жерге де тұзын бұрышын салып қойғанбыз. Бірақ сәл сәл салайық. Енді бұл жерге мына қамырды салу керек. Сонда қатпарлы самса сияқты әдемі қатпарлы бәліш болады. Мына екінші бөлігін салып жатырмыз. Үш бөлік жасаймыз десеңіз де болады. Екі бөлік жасаймыз десеңіз де болады. Өздеріңізге байланысты. Қалай жасағыңыз келсе, солай жасаңыз. Енді оның үстіне пиязы бар. Майды көп қосып жіберсеңіз, майлы болып кетеді, сондықтан аздап аздап қосыңыздар. Енді оның бетіне қамырды саламыз. Бізде екі бөлек болды. Енді бұған тағы да үшіншісін қоямыз, себебі қалып кетті заттарымыз. Енді үшіншісін бастаймыз. Қалдырмауымыз керек. Мен үшінші қатарымды салдық.
Былай кухняда жүгіріп барып, духовкаңызды қосып келіңіз. Қызыл орышын бәрін салдық. Енді қазір үшінші қабатын жабамыз. Сосын бұны әлемілеп, әрлейміз. Әрлеп боғасын көрсетем. Міне енді бетіне жұмыртқасын жағып, духовкаға жібереміз қазір. Міне, духовкада 40 минуттай тұрды. Енді дастарханға келді, қазір суғасын кесіп көрем. Міне суды кесіп көрдік. Қандай керемет сұлулары бар. Сондай дәмді, қазір дәмін көреміз, дәмін көріп те жатырмыз. Енді осылай менің осындай жолыммен де әдісіммен де жасап көріңіздер. Қатпарлы бәліштеріңізді, астарыңыз дәмді болсын.